коронавирусқа қарсы вакциналау оң нәтижесін беріп жатқанына қарамастан әлемде пандемияның үшінші толқыны басталуы мүмкін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы тедрос гебрейсус ұйымның ковид он тоғыз жағдайын бағалау жөніндегі төтенше комитетінің отырысында осылай деп мәлімдеді гебрейсустың сөзінше инфекцияның өршуіне дельта штамы себепші мутацияланған штамм коронавирустың бастапқы түрінен екі есе қауіпті әрі өте жұқпалы әлемде коронавирусты жұқтырғандар саны төртінші апта қатарынан өсіп келеді өлім жітім көбейді дельта штамы өршіп барады нақты уақыт режимінде әлем коронавирустың өзгеріске ұшырап жылдам тарап жатқанына куә болып отыр